Еліміздің барлық аймақтарында жас отбасыларға арналған жеңілдетілген ипотека іске қосылады. Ол үшін 25% квота қарастырылмақ. Бұл жөнінде премьер-министрдің орынбасары Ералы Тоғжанов жастармен кездесу барысында айтты. Жиында Конституцияға енгізілетін түзетулер бойынша алдағы референдум міндеттер талқыланды. Сондай-ақ жастарға арналған шаралар тізбектелді. Мәселен, алдағы жылы үкімет жас ғалымдар санын 50%-ға дейін арттырып, 2025 жылға дейін орта арнаулы кәсіптік білімді ақысыз ету жоспарланған.